Армысыз, қадырлы көрермен, жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін арнайы хабары. Статистикаға сүйенсек, соңғы тәулікте тағы 272 жағдай тіркелді. Олар десеп қалғанда елде коронавирус індетін жұқтырғандардың жалпы саны 9576 адам. Оның 4827-сі жазылып шыққан, өкінішке қарай 37 адам бұл індеттен көз жұмды. Біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөмірлеріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылған. Ал бүгінгі студия қонағы Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасының бөлім басшысы Бекзат Жорабекқызы. Бекзат ханым, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Бұл хабарымызды бір жақсы жаңалықтан бастайықшы. Күні кеше ғана Талдықорған қаласындағы перинаталды орталықта үшем дүниеге келген үшем үйіне шықты. Жағдайлары қалай? Өте қуанышты жағдай. Кеше облыстық перзентханадан үшем шығарылды. Ескелді ауданының тұрғыны, азаматшасы, 33 жасар келіншек, үш жігітті дүниеге әкеліп, 28 сәуір күні дүниеге келген жігіттер. Кішкене салмағы төмендеу болып туылғандықтан 2,5 килограммға дейін жеткізіп, ешқандай денсаулығында ақаулар жоқ. Бәрі жақсы жағдайда, мамасы да, баласы да денсаулығының жақсы денсаулық жағдайымен перзентханадан шығарылды. Бүгінгі күні Ескелді аудандық ауруханасының медицина мамандарының бақылауында. Перзентханада ұзақ ұстауымыздың себебі тек қана сол жаңағы салмақтарының салмағының төмен болғандығына байланысты, кішкене салмақ жинау үшін арнайы ауруханада бір айға жуық емделді. 30 күн емделіп, 30 күн жатып емделгенде сол ауруханада, перзентханадан шығарылды. Бұл енді Алматы облысы бойынша биылғы жылда енді осы карантин басталғалы бері екінші қуанышты жағдайымыз. Осыдан наурыз айымызда Алматы аймақтық ауруханада Қарғалы ауданының тұрғыны тоже үш баланы дүниеге әкеліп, ол кісі де жақсы жағдайда шығарылған. Бүгінгі балалардың жағдайы жақсы. Тоже үш жігіт дүниеге келген ол кезде де. Лайым жақсы жаңалықтар көбейе берсін, Бекзат ханым. Бұл енді Талдықорған осы қаласындағы 7 медицина қызметкері коронавирус жұқтырғанын айтылған ғой, соған байланысты қойылып жатқан сұрақ, жалпы қазір денсаулық сақтау мекемелері індет ошағына айналып кеткен жоқ па деген бір қауіп бар, алаңдау бар. Жоқ, денсаулық сақтау басқармасы, денсаулық сақтау мекемелерінің барлығында ондай ауру тіркеліп жатқан жоқ. Тимболе мына облыстық перинатальды орталықта бірде бір жағдай тіркелген жоқ, бірде бір медицина маманы ауырған жоқ. Қазіргі таңда облыс бойынша, Талдықорған қаласында 5 медицина маманында ауру анықталды. Ол кісілер неге жаңағы контакты болған кісілер в основном. Сонымен басқа бір ол бір ғана мекемеде болған жағдай. Біреуі жаңағы поликлиникада ем фильтр дейді ғой, жаңағы именно осындай қауіпті науқастар келген кезде бірінші очередьте не қылатын кісілер еді. Сол қабылдаушылар ма? Қабылдаушы еді. Сол кісі ауырды, ол кісі ауруханадан қазір ем алып жатыр. Бессимптомная форма. А так басқа мекемелерде ондай жағдай тіркелген жоқ әлі Талдықорған қаласында. Ондай індет ошағына айналған жоқ медицина мекемелеріміз. Алаңдауға негіз жоқ қой демек? Алаңдауға негіз жоқ. Енді айналдырған барлық дезинфекциялық эпидемиологиялық жағдайлар сақтаулы талаптары. Медицина мамандары барынша қорғаныс құралдарын қолданып жатыр, жеткілікті. Ондай алаңдаушылық туғызуға негіз жоқ. Осы жерде нақты санын ресми мәлімдейікші. Мынау айналдырған бір онға жетпейміз, бірақ бір жерде жетеу дейді, сіз бесеу дейсіз, нақты саны 5 пе 7 ме? Енді біздің мамандық бойынша, біздің статистика бойынша бүгінгі күні 5 маман, медицина маман. Енді қаламызда ең таза қалай едік деп даурығып та, жаңағы дуылдатып та айтқан едік, өкінішке қарай бізден де тіркелгеннен кейін, біз енді қала бойынша мықты қатаң режимге өтуіміз керек қой. Бұл тұрғыда перзентхана, емхана, біздің барлық жаңағы ауруханаларымыз күшейтілген режимге өткен шығар. Ол қалай жүзеге асып жатыр? Ол осы уақытқа дейін де күшейтілген режимде жұмыс істеп жатырық қой біз. Төтенше жағдай алынғанымен карантиндік режим еш жерден алынған жоқ әлі. Медицина мамандары, тем более медицина мекемелері карантин режимде әлі біз жұмыс істеп жатырық. Ол осы жағдай басталғалы коронавирус инфекциясы Қазақстанда тіркеліп, бізге карантин режимін бергелі бері барлық медицина мекемелерінде ол талап сақтаулы.
Талдықорған қаласында да, Алматының барлық өңірінде ауру тіркелмеген облыстарда да осы карантиндік режим медицина мекемелерінде қатаң түрде сақталуы. Қазір ауруханамызда жатқан жаңағы ем алушылар, олар қалай сақтану шараларын қалай жүргізіп жатыр? Ем алушылар болғанда бізде жаңағы жатқан пациенттер туралы сұрағымыз келіп тұр ма? Енді пациенттер қазіргі таңда, мысалы, біз бүгінгі күнгі эпидемиологиялық ахуалды айта кетсем, бүгінгі күні облыс бойынша 325 адам осы ауруды жұқтырған болып тұр. Оның 180-і ауруханадан шығарылды. Қалғаны 130 пациент медицина мамандарының бақылауында. Бүгінгі күні 114-і стационарлық ем алып жатыр инфекциялық бөлімшелерде. Сонымен қатар қазір, мысалы, денсаулық сақтау, Қазақстан Республикасының бас санитариялық дәрігерінің соңғы қаулысына сәйкес, біз науқастарды егер бессимптомный форма дейді ғой, қазір енді клиникасы жоқ, ешқандай белгісі жоқ адамдарды ауруханадан 3 күннен кейін, егер үйінде изоляция жасауға жағдайы болатын болса, үйде шығара аламыз. Яғни сондай бізде 16 науқас қазір үй жағдайында ем қабылдап жатыр. Яғни поликлиниканың дәрігерлері олармен видеозвонок арқылы хабарласып тұрады. Күнделікті денсаулығы туралы мәліметтерді алып, үй жағдайында емделіп жатыр. Енді бізде қазір науқастарымыздың былай қарап отсаңыз, көбісі 80% бессимптомный форма. Ауруханада жатқандардың. Олардың бәрі неге ауруханада жатыр деп айтқыларыңыз келсе, енді жаңағыдай 3 күннен кейін ауруханадан шығаратын болса неге жатыр? Көбісінің үйінде жаңа оқшаулауға мүмкіндік жоқ. Эпидемиолог дәрігерлер рұқсат бермегендіктен біз оларды 14 күн емін аламыз, 15-ші 16-шы күндері анализін аламыз да, егер екі анализі де таза болып шығатын болса, үйге шығарамыз. Енді ем жағдайына келетін болсақ, көбінесе... Емге өтпей тұрып, осы жерде бір нәрсені анықтап алайықшы. Мәселен, пневмониялық жаңағы өкпенің қабынуы, осы ауруы бар адамдарды тест оң нәтиже көрсетеді деген пікірлер бар. Қаншалықты рас? Енді бұлай ғой, ол пневмониясы барын бәрі коронавируспен ауырды деп айта алмаймыз ғой. Пневмония ауру ол бұрыннан да бар ауру. Яғни оның бактериялық түрі бар, басқа да қоздырғыштармен шақырылатын түрі бар. Именно коронавирустан шақырылған пневмония түрі болады. Қазіргі таңда бізде 10 адам пневмониямен бар, енді статистика осы жатқан адамдардың ішінде оның біреуі ғана средний степени тяжести дейді, қалғандары жеңіл түрі. Енді жаңа пневмониямен ауырып ауруханаға провизорное отделениеге жатады ғой бұл кісілер, жаңа симптоммен келгендер. Бірінші инфекцияға жатпайды. Провизорное отделение дейміз. Ол провизорное отделениеде жаңа симптомы барлар, ОРВИ, жаңа мынау температурасы бар, дене қызуы бар, көтеріліп, жаңағы гриптің белгілерімен келген, жөтелмен келген науқастардың бәрі провизорное отделениеге жатады. Провизорное отделениеде жатқаннан кейін сол күні барлық науқастан 100% анализ алынады. Анализі егер теріс нәтиже беретін болса, ол кісі сол жерде қалып емін алады, оның нәтиже беретін болса, инфекционный отделениеге ауыстырылады. Енді ол пневмонияның егер күдік болып, сол адаммен қарым қатынаста болған, тығыз қатынаста болған, болмаса сондай бір ошақтан келген дейтін болса, оны біз тағы бір 24 сағаттың ішінде тағы алуымыз керек. Егер сондай күмән болатын болса. Егер ондай күмән жоқ болатын болса, ол кісіні ары қарай емін жалғастыра береді. Жаңағы симптомсыз науқастардың 80% жаңағы симптомсыз деп айттыңыз науқастардың 80%. Бұл азаматтардың барлығы осы тест алу арқылы белгілі болды? Тест емес. Бұл тест болғанда именно ПЦР диагностика дейді. Бұл полимеразды тізбекті реакция. Яғни лабораториядан бұлардың көбісі жаңа контактнылар ғой. Бір кісіден табылды, қарым қатынаста болған адамдар. Сосын жаңағындай пневмониямен ауырған адамдар сондаймен алынған, солар арқылы дәлелденген подтвержденный случайлар. Сондай жағдай. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, қоңырау шалыңыздар. 400109 байланыс нөміріміз, WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылған, хат жолдаңыздар, хабарласыңыздар. Енді өңірдегі ахуалға тоқталсақ, соңғы тәулікте Алматы облысында коронавирус жұқтырған 14 адам тіркелді. 9-ы Талдықорған, 3-і Алакөл ауданынан, қалған 2 науқас Ескелді мен Талғардан. Қандай жағдайда түсті, қазір жағдайлары қалай? Менің айтып тұрған мәліметтерім нақты дұрыс шығар? Иә, дұрыс айтасыз, ол кешегі болған жағдай. Кешегі болған жағдай, иә.
27 күнгі жағдай, 14 жағдай. Оның енді Ескелді қала ауданы тұрғыны болғанымен, біз енді қай жерде қазір регистрация сондай жағдай бізде. Қай жер табады, анықтайды, сол жердеге тіркеледі. Яғни 10 адам Талдықорған қаласы болып тіркеліп кетті бізде. Бірақ Ескелді ауданы тұрғыны. Екеуі, біреуі Талғардікі, екеуі, үшеуі Алакөл ауданыдікі. Ол осы 14 адамның үшеуі провизорный отделениеден ауысқандар, жаңағы симптомдары барлар, қалғандарын бәрі қарым-қатынаста болған. Сосын кейін жаңағы ПЦР диагностика, скрининг жүріп жатыр ғой бізде, қазір тексерулер жүргіземіз. Подлежащие группалар дейді, өзі белгілі адамдар сондай Алакөлде арнайы компанияны тексерген, сол жерде анықталған. Ешқайсысы, мысалы, осы 14 науқастың үшеуі ғана симптоммен түсіп отыр ғой, қалған бәрі контактныйлар. Бессимптомный форма. Мәселен, біз Сарыөзекте тіркелген науқастарды Еңбекші Қазақ ауданына жеткіздік. Талдықорған тура солай барды, тек елде жатты. Алакөл ауданында, Шалғай ауданындағы бұл азаматтар қайда ем алып жатыр? Бізде емделді, осы Талдықорған қаласына келдік ол кісілерді де. Осы жерге әкелді. Дәл қазір жағдайлары қалай? Талдықорған қаласында жақсы жағдайлары. Бессимптомный форма, 3 күннен кейін. 3 күн обследование жасаймыз полностью. Өкпесін рентген жасаймыз. Көрсеткіш керек, көрсеткіші болса компьютерная томография жасаймыз. Если өзгеріс болмаса, үй жағдайында оқшаулауға мүмкіндігі бар болатын болса, үйге шығарамыз. Енді мынау мамырдың 25 күні Талдықорғанда қаза болған науқасқа тоқталайықшы. Жаңағы алып қашпа әңгіме асығыс шешім болды ма? Бірі коронавирустан қайтыс болды десе, екіншіміз жоқ, жаңағы өзінің созылмалы аурулары болды дейді. Осының анық қанығын ажыратып беріңізші. Иә, бұл кісі 76 жасар. Бекзат ханым, осы жерден сөзіңізді бөле тұрайын, себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сауалына жауап берейік, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалям. Мен мына ханымға бір сұрағым бар еді, қысқаша айтып кетейін. Мына коронавирус жаңағы больницаға жатарда, больницадан не сұрайды, жаңағы справкасы, анықтама. Коронавирус ауырасыз ба или жаңағы диагноз қойсаңызшы, соның бәрі платный, жаңағы 15 мың теңге төлейді. Қаншалықты заңдылық или ол кісілер өздері не айтамайын ба жаңағы коронавирустың жаңағы диагнозын қоямайын ба? Рахмет, осыған жауап берші. Көрермен, желіде болыңыз, үзілмеңіз. Сұрақ түсінікті ме? Сұрақ түсінікті. Бұл енді коронавирус инфекциясын өздеріңіз білесіздер, тек вирусологиялық лаборатория зерттеп, сол зертхана арқылы зерттеледі ол. Оны біз симптомына қарап қоямаймыз, клиникасына қарап қоямаймыз, болмаса инструменталь тексеруге қарап қоямаймыз, сондықтан лабораториялық зерттеу арқылы подтверждается диагноз. Енді бұл жерде жаңағы ауруханаға жататын науқастар, егер плановый, жоспарлы түрде экстренный жаңағы түскен науқастар болатын болса, ауруханада бесплатно барлық мекемелерде алынады. Тегін? Тегін. Ал енді өзім бар тапсырам деп, өзім үшін тапсырам, өзім бар көрейін десе, онда жаңағы басқа частный мекемелер бар алып атқан, оны государственный мемлекеттік мекемелерді өткізбейді. Частный мекемелерді өткізеді, не 15 мың емес қазір, 11 мың 500 бір нәрсе. Көрермен, сіз желідесіз бе? Желідем, желідем. Сізге анықтаманы қандай жағдайда сұрады, болмаса сіз өзіңіз барып тексерілгіңіз келді ме? Анықтаманы желідем, желідем. Теледидардың даусын басып қойыңыз. Жоқ, мына жерде былай, мен ана әпкем онкологиямен ауыратты, ол кісі сол абайдағы онкологический барған ғой, жатуға уже уақыт келген. Сол кезде ол кісіге сол ракпен ауырады ғой, соны айтамын ғой, барып жаңағы нетіп кел, диагнозын қойып келсін. Вирус жұқтырдыңыз ба, жұқтырмадыңыз ба, білмейміз біз деп. Дұрыс қой. Жаңағы оның құны сол 15 мың теңге, соны білейін деп едім сол. Қаншалықты заңдылық ол? Заңды жоқ, сіз ауруханаға жаңағы онкологияға жіберілетін болсаңыз, әпкеңіз, оны жергілікті медицина мекемелері, яғни емханаға барады, сол жерде направление толтырған кезде міндетті түрде анализ аламыз ол кісіден. Тегін. Тегін. Жоспарлы түрде ем ауруханаға жататын болса, ол кісілер анализсіз алмайды қазір барлық мекемелер. Өйткені ол инфекция ешкімге белгісіз ғой, симптомсыз түрі өтіп кететін болса, ол бүкіл больница жабылып қалады. Сондықтан оны тегін түрде аламыз. Егер больницаға бармай өздігінен баратын болса, ол мекеме де анализсіз қабылдамайды. Дәл қазір бұл азаматтар кімге жүгіну керек? Қалай істеу керек? Жергілікті мекемеге, жергілікті емханаға. Емханаға, сол жерден барып, сол жерге барса, өзі тегін ем несін анализін өткізеді. Сосын порталға қояды, анализін қосып қояды, содан кейін барып ана жақ қабылдайды бұларды. Көрермен, рахмет сауалыңызға. Қанағаттанарлық жауап алды деп есептейміз. 25 күні Талдықорғанда көз жұмған науқас жөнінде сұрағымызға оралсақ. Бұл Талдықорған қаласының тұрғыны.
76 жасар апайымыз, өкінішке орай дүниеден өтті. Бірақ ол кезде, ол кісіде бірінші ауруханаға түскен кезде коронавирус инфекциясы болды. Бірақ науқас ондай ауыр дәрежеде түскен жоқ, коронавирустан қайтыс болған жоқ. Именно аурудың өлімнің себебі осы инфекция деп айтпаймыз. Ол кісі өз бұрыннан созылмалы ауруы бар, кішкене үлкен кісі ғой. Тромбоэмболия легочная артерия деген бар бізде. Тромбоэмболия легочная артерия деген бұл енді внезапный смерть әкеледі адамға. Өте сонда күтпеген жағдайда, күтпеген қанша көмек көрсетіп, моментальный көмек көрсеткен өзінде 90% жағдайда бұндай ауруларды өлімнен құтқарып алып қала алмаймыз. Сондай жағдай болды бұл кісіде. Демек, коронавирустан қайтыс болды? Коронавирус ауруынан қайтыс болған жоқ, тромбоэмболия ауру, тромбоэмболия легочная артерия, бірақ коронавирус пенен ауырды. Алдыңғы хабарымызда да бұны айтқан болатынбыз, бірақ бүгінгі көрермендеріміз үшін тағы да даурықпаудың, дүрлікпеудің себебі болмасын деп тағы да түсіндіріп жатқанымыз ғой. Бірақ коронавирус жаңағы жұқтырған науқастар қалай жерленеді, сол тәртіппен жерленген болар. Жерленді, өйткені ол кісіде бар ғой, инфекция бар. Ағзасында бар. Ағзасында бар, бірақ ол ауру соған себеп болған жоқ өлімге. Жақсы, Бекзат ханым, енді мынау коронавируспен ауырып жазылып шыққан адамдардың ағзасында вирустың өлі клеткалары қалатынын дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы айтты. Уақыт өте келе бұл клеткінің қайтадан жанданып тіршілік етіп кетуі мүмкін бе? Жоқ, енді мен бұны білмеймін, енді бұны қаншалықты бұл лабораторлық тексеріліп, ғылыми түрде зерттелмеген жағдай деп ойлаймын өзім ше, мысалы. Бұл өзімнің жеке мнением. Енді бұл вирус. Вирус болғасын ал организмде, бұл микобактерия болса, туберкулез болса организмде қалды деп айтатын еді. Бұл вирус болғандықтан организмнен шығып кетеді. Жойылып кетеді. Жойылып кетеді. Мүмкін, егер иммунитетіңіз төмен болып, аурушан болатын болсаңыз, қайтадан жұқтыруға әбден мүмкіндік бар. Сондай жағдай енді, мен оны организмде қалып, ол қайтадан жанданады дегенге сеніңкіремеймін. Мәселен, біздің облысымызда қанша адам жазылып шықты деп айттыңыз жаңа? 180 адам. 180 адам. Европа елдерінде осы қазір енді мынау жер жүзінің барлығын осы індет жайлап тұр ғой. Сол індеттен айығып жазылып шыққан азаматтар кейіннен жаңағы мына буындарының ауруы, қалшылдауы, өзін жайсыз сезінуі сынды жаңағы қайтадан дәрігерге барып жүгініп жатқандары бар екен. Біздің елімізде дәл осындай жағдай болмаса, облысымызда жазылып шыққандардың арасында қайтадан сіздердің көмектеріңізге жүгініп көмек сұраған азаматтар болды ма? Жоқ, бүгінгі күні бізде 180 адам науқас ем алып толық жазылып шықты ғой. Олардың бәрі медициналық бақылауда, уже медициналық бақылаудан 14 күннен кейін шығып кеткендеріміз бар, алдыңғы науқастарымыз. Дәл біздің облысымызда ондай қайтадан ауырып, болмаса басқа жанама аурулар пайда болып, медицина мекемелеріне жүгінген адам болған жоқ. Енді мынау желіге келген хаттарда бар екен. Міндетті әлеуметті медициналық сақтандыруға қаражат аударылып жатыр, жұмыс істеуіме байланысты. Енді профосмотр өтуге барып едім, оған кассаға тағы 2300 теңге төледім. Сонда бұл сақтандыру не үшін төленіп жатыр, барлығы тегін дегені қайда қалды дейді. Қандай профосмотр екен именно 2000 теңгелік? Білмеймін, енді бізде скрининг болатын болса, ол тегін. Ол міндетті әлеуметтік сақтандыруға дейін де тегін болған, оны үкімет өзі қаражатпен қаржыландырып отыр. Ал енді бұл қандай профосмотр екенін білмедім. Бірақ контактный болса, маған беріңіз, мен біліп кейін хабарласайын осы кісіге. Телефон номері 2911 көрермен бізді көріп отырған болса, сауалыңызды нақтылап қайтадан хат жолдауыңызға болады. Біз міндетті түрде студия қонағына ол хатыңызды жеткізетін боламыз. Енді мынау оқып бермесем, бұл дәрілер тілге өте қиын екен. Келесі сұрағымыз былай болайын деп тұр. Коронавируске қарсы гидроксихлорохинмен, хлорохинмен ем алған пациенттердің арасында өлім деңгейі жоғары дейді. Мұндай мәліметті 26 мамыр күні дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы таратты. Хабарыңыз бар шығар. Бұл препараттар біздің науқастарды емдеуде қолданылды ма? Бұл енді хлорхинин және гидрохлорхинин деген препараттар этиотропты препараттар дейді. Яғни именно осы вирусқа қарсы берілетін препараттар. Бұны енді Айбек шыны керек инфекционист мамандармен талқылағанда өте бір жақсы талқылау болатын еді ғой. Бірақ дей тұрғанмен айтайын енді, бұл негізі вирус өте ауыр препараттар. Кардиотоксикалық жүрекке әсері бар. Бұл препараттарды тағайындаған кезде біз бірінші очередь жаңағы
электрокардиограмма дейміз ғой, соны тексеріп, каждый 2 сағат сайын тексеріп отырмыз. Жүректің жұмысын. Жүректің жұмысын әсер етеді. Вот токсичность, токсичность көп. Бірақ бізде қолдануда бар ғой. Бізде бұл енді мынау денсаулық сақтау басқармасын бекіткен клиникалық диагностикалық неде бар протоколда. Ол енді каждый ауруға назначить етілмейді по показаниям, консилиумның решениесімен жаңа дәрігерлердің жағдайына қарай дәрігерлердің консилиумы болады, бірнеше маманның шешімімен тағайындалатын дәрі. Бізде енді Алматы облысында бұл препаратты ішкен адам жоқ. Жақсы түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен. Біз сіз тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Сауалым мынандай ғой, енді бір көп құрық пәлен адам 5 үй деген, 5 үй деген оңай үй емес қой. Сонда 1000 қанша адам бар, 25 жәшік бар түкіретін. Соларға араласып, солар тасып, соларды қоқсығын бұлай жинап жатырмыз. Ертең күні ауырықпасақ, әйтпесе басқадай бірдеңе болып қалса, бізге бір жеңілдік бар ма? Сіз өзіңіз... Анасан да тексеріп тұруға бола ма бізді? Кешіріңіз, көрермен... Сөңілі сода істей бер дейсіңдер ме? Көрермен, сіз өзіңіз сөзіңізден байқаймыз, аула сыпырушысы болып қызмет етесіз бе, жұмыс істейсіз бе? Е, ол ақша төлемеді, анамынау пікірім жоқ, енді өзім үшін істеп жүрмін ғой. Бірақ дәрілердік жағынан бір алған тазалық сияқты, андай-мындай ма тексеріп тұрияқты қорыққаннан қорқып жүрміз бұдан енді. Сонда бір тексеру андай-мындай болып тұрса, доғдырлы жақтан жеңілдік болып тұрса ма емдеу жағынан деген іш қой енді. Өте дұрыс айтасыз. Ол өте қауіпті ғой, пәлен жәшікке пәлен адам түкіріп, пәлен адам құсып жатады, соның бәрін тазалаймыз. Сонда 1000 қанша жүз адамды немене қылып жүрміз тазалық. Рахмет, көрермен, сауалыңызға. Енді мен түсіндім бұл кісінің сұрағын енді. Бұндай азаматтарымызға бойына қуат берсін дейік әрине. Әрине. Бұл кісінің сауалы енді жаңағы бізде де қауіптілік жоғары ғой дейді. Әрине. Қазір мысалы ПЦР диагностиканың біз өзі жаңағы тексеретін санаттарымыз бар ғой. Соларды күннен күнге өзгертіп жатыр министрлік. Осынша бұрын полицейскийлер мысалы блокпостта тұратын медицина алдыңғы шепте жүрген жұмыскерлер жаңағы медицина мамандары дейтін болсақ, қазіргі кезде бұлар да қосылады енді скоро. Әлбетте. Әлбетте. Алдыңғы күнде осындай қосылуы мүмкін. Егер бұл кісіде ішінмен өзім үшін деп тексеретін болса, тексеруге мүмкіндік бар. Тегін. Тегін келсін ауруханаға. Неге? Бірақ енді дұрыс айтады өзі жаңағы немен көп жұмыс істеп жатыр ғой бұл кісілер. Несі қауіптілігі жоғары. Yeah. А так былай именно осы аула сыпырушылар еді деген бір категория жоқ енді. Мүмкін алдағы уақытта қосылуы мүмкін. Егер өзім үшін емделемін десе, тексеріп беруге көмектесейік. Енді бұл кісі жарайды, мен ертең барып емделе қояйын десе, емделгенде емес, анықтау, тексеріле қояйын деп баратын болса, жергілікті мекемеге жолықсын, маған хабарлассын. Жақсы, көрерменіміз хабар соңынан кейін біздің редакторларымызға хабарласыңыз, міндетті түрде байланыс нөмірін сізге беретін боламыз. Енді бір эфирде біз барлығын қамти алмаймыз, оны өзіңіз жақсы білесіз. Бірақ қазір біз өте қауіпті уақыттамыз ба, қалай ойлайсыз? Жоғары, төмен, я болмаса орташа деген сияқты өзіңіздің маман ретінде көз қарасыңыз. Себебі бұл індет симптомсыз деп жатырмыз. Мұның алдында құрғақ жөтеліміз соның өзіне зар болып қалдық үшін керек. Қазіргі уақытта. Ана симптомсыз тұрып болғандықтан ол өте қорқынышты ғой енді. Ауырып тұрған адам болса өзінде сақтанасың қасындағы адамнан. Енді дәл қазір мысалы біртіндеп тұрақталып келе жатыр жағдай. Мәселен бізден осы 2-3 күн бұрын 400, қателеспесем, 38 адам ба шықты. Бұл еліміз бойынша рекордтық көрсеткішті көрсетті. Енді сонда біз бұны тұрақтанып келе жатыр деп айта аламыз ба бұны? Енді қазіргі өзі статистиканы өздеріңізде қарап отырсыздар ғой, күнделікті өсім мысалы 7%-дан асқан жоқ әлі. Республика бойынша. Алматы облысында да 7%-дан асқан жоқ. 7%-дан асатын болса, ол енді контигиозный, жаңағы қауіпті аймақ болып саналатын енді. Мен өзім ойлаймын, енді біртіндеп түзеліп келе жатыр. Қазір уже халқымыз да, тұрғындар да осы карантин режиміне үйренді. Үйреніп қалды. Үйреніп қалды. Сақтап, талаптарды сақтайтын болсақ, бұл ауру біртіндеп осы
жоғалат деп ойлаймыз. Кеше мысалы, кеше 14 жағдай тіркелетін болса, бүгінгі күні, міне, қазіргі уақытта, бүгінгі 6 сағат, 6, қазіргі 7-де бізде 4 жағдай тіркеліп тұр. Бекзат ханым, біздің 1,5 минутымыз ғана қалды, бірақ бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Мүмкіндік болса, қосып алайық. Қаскелең Алматы облысы Қаскелең район Қаскелеңнен сөйлеп тұрмын. Қаскелең больницасында келінім кеше түсті роддомға. Кеше оны қалаға жіберген, что баланың суы азайып кетті деп, барып 10,000 теңгеге УЗИ-ға түсті. 10,000 теңгеге түсірген УЗИ-дің бақыштары срочно баланы туғызып алыңдар, су азайып кетті деген. Біз таңғы 9-дан бері күтіп отырмыз. Келінімді босандырмай жатыр. Келінім Астанадан Министерство здравоохранения арқылы бірінші бөпесін босанған, открытый туберкулез болған, босанатын кезінде министерство келініме қарап тұр. Қазір мына Қаскелең больницасы ешқандай көмек көрсетпейді. Мен өзім екінші топтағы постоянно болыпта не соған шығып шағымданып қана емделем. Міне қазір келінім нәрестеме бірдеңке жағдай болса қай жаққа баруым керек мен? Жоқ, келініңіз қайда отыр қазір? Үйде ма, жоқ, ауруханада ма? Радомда жатыр. Қаскелеңде радомда жатыр. Жақсы. Сағат 10-да консилиум болады деді, тостық. Сағат 3-те консилиум болады деді, тостық. Сағат 8-ке, сағат 8-де консилиум болады деді. Міне 10-да тосып тұрмыз. Мен өзім 25 жылдан бері ауырам, білем қандай екен. Консилиум ол сағат апходтан кейін врачтар жиылып консилиум қылады. Жоқ, апай. Баланың суы 6-ға түсіп кеткен, уже ол су аз деген сөз. Жоқ, мысал, рахмет. Бекзат ханым, бала мен ананың жағдайы ғой бұл жерде. Ана мен баланың жағдайы жақсы, мен контрольға алайын оны, бақылауға алайын, қазір біліп бере аламын, менің контактный телефонымды алсаңыз болады, или өзіңіз контактный телефоныңызды тастаңыз, мен неден Қарасай аудандық ауруханасынан біліп берейін. Мүмкіндік болса, өзіңіздің байланыс нөміріңізді айта кетсеңіз осы жерде. 37 289. Редакторларымыз жазып алсын, иә. 37 289 84 85. Рахмет. Енді біз тікелей эфирдеміз, қадірлі көрермен, сондықтан біздің уақытымыз шектеулі. Бекзат ханым, уақыт бөліп келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Бізді көріп отырған барша көрермендерге айтарыңыз болса, мархабат, қысқа нұсқа. Енді айтарым болғанда, барымыз осы карантин режимін сақтайық, осы ауруды бірігіп жеңіп, тезірек күнделікті өмірге, қалыпты өмірге келген. Ол тек қана біз медицина мамандары емес, барлық адамдарды кішкене шаршатты деп айта аламын енді. Жақсы күндерде кездесейік, еліміз аман болсын, аурулар тезірек жеңейік бірігіп. Рахмет, айтқаныңыз келсін, сол күндерге бірге жетейік, жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Аман болайық, сізге үлкен рахмет. Қадірлі көрермен, мен сіздермен осы жерде қоштасамын. Өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз, үйде болыңыздар. Келесі кездескенше.